Француз математигі Лорен Шварц жоғары сыныпта оқып жүргенде математикалық есептер біршама қиындық тудыратынын байқап, уайымға ұшыраған болатын. Мүмкін, сіз де осыны сезінген боларсыз. Сіз математика есебін шығаруға кіріскен мезетте жүрегіңіздің жиі соғып кеткенін, не алақаныңыздың терлеп кеткенін сезесіз. Сіздің денеңіздің тынышсыздығы алаңсыз ойлануыңызға кедергі етеді. Осы феномен математика қорқынышы деген атқа ие. Бұл феноменге тап болған тек сіз ғана емессіз. Ғалымдардың айтуы бойынша, жер халқының 20% математика қорқынышын бастан кешіреді, ал кейбір психологтар оны тіпті диагноз ретінде қарастырады. Дегенмен, математика қорқынышы сіздің математика қабілетіңіздің жоқтығын білдірмейді. Лорен Шварц математика ғылымында философтық премияға, яғни математика саласында ең жоғары марапатқа ие болды. Адамдар өзінің математика есептерін шығаруға қабілетсізбін деп ойлауы мүмкін. Көбінесе ол пікірлер керісінше болып шығады, себебі математика есептері қорқынышынан қабілетсізбін деген ойлар басқа кіреді. Кейбір психологтардың айтуы бойынша, математика қорқынышы адамдардың осы саладағы білім қорын жұмыс жадында жинақтауға мүмкіндік бермейді. Жұмыс жады дегеніміз белгілі бір тапсырманы орындау мақсатымен әртүрлі ақпаратты ұйымдастыратын қысқа мерзімді жады жүйесі. Математикалық есептерді шығаруға қабілетім бар ма, не жоқ па деген ойларды жұмыс жады өзіне алады. Осылайша, математика есебін шығаруға арналған орындар адам жадында жеткіліксіз болады. Кей мезеттерде адамдарға бұрын соңында ауыртпалық тудырмаған қарапайым арифметикалық есептерді шешу қиындық тудырады. Осы феноменге байланысты күйзелістер математика саласымен ғана шектелмейді. Дегенмен, көбінесе математика саласында кездеседі және осы феноменге тап болған адам қолайсыздық пен уайым туғызады. Неліктен ол пайда болады? Осы сұрақтың нақты жауабын зиялы қауымдар бүгінгі күнге дейін тапқан жоқ. Дегенмен, кейбір ғылыми зерттеулерге сүйенсек, ата-ананың және оқытушының балаларға математиканы үйретуі маңызды рөл атқарады екен. Егер де ата-ана математиканы қиын және түсініксіз пән ретінде көрсетсе, не сипаттаса, бала да оны қиын әрі ақылға сыймайтын пән ретінде қабылдайды. Осы күйзеліс оқушыларға математика қорқынышына ұшыраған мұғалімдерден де жұғады. Оның үстіне, мұғалімдердің атынан есепті тез әрі дұрыс шығару секілді қойылған талаптар стрессті күшейтеді. Философтық премияға ие болған ең бірінші әйел және ұлы математик Мирия Мирзаханидің өз-өзін сенімсіз көріп, математикаға деген ынтасынан айырылған болатын. Себебі мектепте ол қыздың мұғалімі оны қабілетсіз деп санаған. Егер сіз осы феноменге байланысты қорқынышты сезінсеңіз, оны алдын алу тәсілдері бар ма деген сұрақ туындайды. Босаңсытатын техникалар, мысалы демалу техникалары, оқушылардың көрсеткіштерін көтерді. Математикаға байланысты күйзелістерді ақпаратқа жазудың өзі көп септігін тигізеді. Бұл стратегия стресстік жағдайда қайта бағалауға мүмкіндік береді. Демек, жұмыс жадын босатады. Далаға мүмкіндігінше серуендеп шығу секілді физикалық белсенділік тыныс алу мүшелерін кеңейтіп, бұлшық етін босаңсытып күйзелісті түбімен басады. Сонымен қатар, миға байланысты білім де біршама өздік көмегін тигізеді. Адам миы қозғалмалы және математикалық есептерге жауап беретін ми облыстары әрқашанда өсу және даму процесінде. Осындай психологиялық қағида дамуға талпыныс деп аталады. Адам өзіне әрі қарай жетілдіруге және дамуға, мен әрқашанда өсуге қабілеттімін деген ойлар арқылы көмектесе алады. Егер сіз ата-ана не кішкентай балалардың оқытушысы болсаңыз, онда олардың шығармашылық қабілеттеріне назар аударып, математика есептерін ойын арқылы көрсетуге тырысыңыз. Осындай ыңғай оқушылардың есептеу қабілеттерін арттырады. Осылайша, болашақта математикаға деген сенімділігі артады. Сондай-ақ, оқушыларға уақыт пен кеңістік берген маңызды. Олар оқушыларға жауаптарды талдауға мүмкіндік береді. Ал егер де сіз жетекші болсаңыз, мұғалімдердің математикаға деген сенімділігін және позитивті ойлау қабілетінің қадағалауыңызды ұсынамыз. Себебі ол оқушыларды математиканы оқуға шабыттандырады. Ол балалардың қыз балаларға қарағандағы математикалық қабілеті артық деген мифті пікірдің таралуына жол бермеңіз. Өйткені ол мүлде дұрыс емес. Егер сіз математика алдында қорқыныш сезінсеңіз, оның бар болуы туралы білім сізге аса көмектеспеуі мүмкін. Бірақ, қандай қиындыққа тап болғаныңызды білу жақсы көмектеседі. Қалай болғанда да, егер сіз айналаңызға үңіліп қарасаңыз, сіз секілді математика қорқынышына тап болған адамдарды жолықтыруыңыз өте ықтимал. Тек осыны жадыңызда сақтаңыз. Қобалжу сіздің қабілетсіз екендігіңізді емес, ол сол қобалжуды саналы түрде жеңуге қабілетті екендігіңізді білдіреді.